Еуразиялық экономикалық одақ оған мүше мемлекеттердің мүддесіне сай келеді. Алайда жұмыс барысында туындайтын проблемалар да баршылық. Сондықтан тараптар барлық мәселені үнемі жіті назарда ұстап, келсе отырып шешуі тиіс. Бұл туралы Мәскеу қаласында өткен баспасөз мәслихатында айтылды. Ресей астанасына арнайы барып, журналистермен жүздескен қазақстандық делегация Қазақ президентінің нұрлы жол жолдауымен сәуір айында Алматыда өтетін Еуразиялық бизнес форумының дайындығы жөніндегі сауалдарға жауап берді. Осылайша көптен күткен, көптен бер талқыланып жүрген Еуразиялық экономикалық одақ 1 қаңтардан бастап жұмысын бастады. Алайда жаңа құрылым жасақталғанмен барлық мәселе шешілді деуге болмайды. Керісінше, соңғы кездері Еуразиялық экономикалық одақ құрамындағы мемлекеттердің өзара сауда-саттығында бірқатар келеңсіздіктер туындап отыр. Соңғы бірнеше айда тұрмыстық техника, автокөлік, тіпті жылжымайтын мүлікті Ресейден ала бастаған отандастарымыз миллиардтаған сомаға сауда жасады. Бұл қарапайым сатып алушыға тиімді болғанымен, дәл сондай өнімді саудалайтын отандық бизнеске біраз шығын болып тұр. Себебі қазір Қазақстанда қалуы тиіс қаржы көрші елдің қазынасына кетіп жатыр. Одақ құрамындағы елдердің өзара тауар айналымында бұдан өзге де кедергілері бар. Біз қазір Ресей Федерациясы мен Белоруссияның Еуразиялық экономикалық одақтағы базалық принциптерді бұзып отырғанына куәміз. Мәселен, Белоруссия Ресеймен арадағы кедендік бақылау бекеттерін қайтадан орнатты. Ал Россельхознадзор Қазақстаннан келетін азық-түлік заттарын жаппай тексере бастады. Бұдан бөлек Ресейдің орталық банкі Ресейден Қазақстанға жіберілетін қаржыға қатаң талап қойып, күрделендіріп жіберді. Айта берсек, осындай қайшылықтар көп. Дегенмен Еуразиялық экономикалық одақ жұмысын бастағалы бері бірқатар жеңілдіктер де жасалып отыр. Мәселен, бұдан былай Ресейде жұмыс істейтін жерлестеріміз осы елдің ауруханалары мен оқу орындарын көрші елдің азаматтарымен бірдей дәрежеде пайдалана алады. Сонымен қатар, Ресейге келетін отандастарымыз енді 3 айға дейін миграциялық тіркеусіз жүре алады. Алайда Ресей мен Қазақстанның арасындағы паспорттық бақылау сақталады. Мысал үшін Ресейге Қытайдың азаматы виза алып келді делік. Кейін ол айталық Астана әуежайында ресейлік рейстерге паспорттық бақылау болмаса, Қазақстанға да емін-еркін кіре береді ғой. Басқа шетел азаматтары да солай істеуі мүмкін. Сондықтан біз Ресей мен Қазақстан арасындағы әуежайдағы, теміржолдағы паспорттық бақылауды толықтай алып тастай алмаймыз. Себебі әрбір мемлекетке қатысты миграциялық қауіп-қатерлер де әртүрлі. Баспасөз мәслихаты кезінде Еуразиялық экономикалық одақтағы кедергілер мен кемшіліктердің уақытша екені айтылды. Себебі олардың барлығын енді тараптар бірлесе отырып шешеді. Нұртас Солтанұлы, Айнагүл Серікқызы, Мәскеуден.